Көрмей жатып лайк басатындарға от души рахмет. Келесі видеода сенің комментарияң шығып қалуы мүмкін. Сондықтан осы видеоның астында керемет комментарияңды жазып кет. Любой ремонт қой, родной. Ассалаумағалейкум, Медет строй ма? Есік жұқа материалдан алып қойсын. Көрінбеші, дауыс естіп. Кім істеп жатыр үйді? Өзім істеп жатырмын ғой. Ой. Аға, аға, сізге істетейін деп жатырмын сол енді. Мынандай ақ лампочка салмаңдар. Неге? Мына ертең сәуле түсіп адамға зиян, білесіңдер ма? Құр ана сары лампочка алып келіңдер. Ой, аға, тұра берсін. Маған бәрі, мен тұрмаймын ғой. А, бол. Құр кет мынадан бір үлкендердің дауысы бар. Ой, үлкен не қыласың бір адамнан? Ертең мынау әр бәле бітел қал. Болды, болды, бір адам, бір адам. Мынау жарылып кетті ғой. Қанша қосасыңдар цемент? 3-ке 1 қосып жатыр. 3-ке 2 қосуларың керек. Қандай цемент қостыңдар? Құрғақ. Сұр цемент қосу керек еді ғой. Сұрамайсыңдар ма бірінші? Медет стройға нелер кіреді өзі? Мебель, дизайн, үшін кафель, оформление, бәрін өтірсің. Маған қара жер берші, кәдімгі поля берші, үйдің кілтін алып келіп беремін ғой саған. Базар жоқ. Роналдоның үйін көргенсің ба? Иә. Күшті, иә. Ұнайды маған. Егер де біз Африкада тұрсақ. А? Ана кабанның 5 баласы бар, 5-еуі де әйтеуір машина алып тірлік істеп жүгіріп жүр ары бері, а? Қай жерің кем солардың? Қай жерің кем, а? Или кем ба бір жерің? Әйтеуір бәрің бір адамсыңдар ғой, әйтеуір соны жүгіріп-жүгіріп тірлік істегенін білмейсіңдер. Көздері қара, көздері қара, шашы да қап-қара. Так, ну, міне. Маған 20 теңге беріңіз, мен сізге 500 теңге беремін. Магазинде осындай жағдай болады. 20 теңге, иә? Ей, киіп алсайшы. А, ойбай. Тиын шығады деді. 20 теңге болды негізі менде ше. Мә, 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 мә. Бейшара, құршы барайын. Очерттің бәрін алып. Рахмет. Қанша болды? Мен сізге 500 теңге беремін, сізде 20 теңге бар ма? Деньги поднимай, деньги поднимай, бро. 20-10. Теңге болды. Сізден 4600 теңге. Каспий Голд бар ма? Бар, бар. Аға, Каспий Голд іздеп жатыр едім ғой. Былай жазсасай, 8-700. Ой, аға, айтпайсыз ба, ертерек адам.